Менің анам Исаева Сабира 1938 жылы 4 шілдеде дүниеге келген. Бұл туған күні нақты. Өйткені сол кезде өзінің туу туралы куәлігін көрсеткен маған кәдімгі латын әрпіменен сол кезде жазады екен қазақша, мынау қазақ тілін сол кезде латын әріптермен. Ол кісі өзі жалғыз қызы болды әке шешесінің. Әкесі Иса Мусаев деген кісі, нағашы атам, ол кісінің де тәрбиесін көрдім. Ол кісі ауданда жаңағы бір үлкен басшы қызметте болған кісі болған. Анасы енді нағаш әжем Дәметкен деген кісі болған. Ол Сегізбай қызы. Ол кісі ерте дүниеден өтті. 42 жасында болу керек. Анам ол кезде бар болған 25-те. Өйткені нағаш әжем 16 жасында күйеуге тиген екен. Сөйтіп ерте туып анамды, одан кейін баласы болмай қалған. Көп жылдар бойы безеуліктен емделіп, сол әртүрлі дәрі-дәрмек ішіп жүріп, соның ішінде мынау сол кезде сынапшы кезеді ғой, мысалы сынапшып сөйтіп жүріп содан қайтыс болған. Ол кісінің де тәрбиесін көрдім. Мен 6 жасымда қайтыс болды. Дәметкен мама дейтін, өйткені анамның анасын. Енді анам мынау педагог, мұғалім, филология саласының, қазақ тілі әдебиеті, орыс тілі әдебиетінен мектепте сабақ берді өмір бойы. Қазір зейнетте, Таразда тұрады әкеммен бірге. Сонда мектепте жүргенде ол кісі үнемі дәптер тексеруге балалардың кейде уақыты жетпей жатады. Сол кезде мен енді үздік оқығаннан кейін ба әйтеуір алып, өзім мектепте оқып жүріп, сол кісінің алып келген көптеген дәптерлерін мен тексеріп, мен баға қойып отыратынмын. Өйткені сауатты жазатын болғаннан кейін ба ол кісі маған сеніммен тапсыратын. Үлгермейді ғой, өйткені жеті бала туды. Анам отбасыда жетеуміз, мен ең үлкенімін, қолғабыс дегендей. Сондықтан ол кісінің еңбегі өте үлкен анамның. Өйткені ата-енесін бақты, менің атам мен апамды. Күйеуіне қарады, мысалы күйеуі әрқашан, әкеміз үлкен басшы қызметте жұмыс істеді, қонақ көп, үйде барлық тірлікті өзі істеп, жаңағы күніне 10 бөлке нан көміп, өзі сиыр сауып, бастықтың әйелі болса да үйде ешқандай көмекші жоқ ол кезде, кірді де қолмен жуады мысалы. Сонда 7 бала, күйеуімен 8, өзімен 9, атаммен апаммен 11, оның үстіне ата-анам әрқашанда туысқандардың, жаңағы жағдайы жоқ кісілердің айналамыздағы 2-3 баланы үйде тәрбиелеп, соларды оқытып, соларды өсіріп сөйтіп жүретін. Сонда қарап отырсаңыз, бір 15 шақты адамды сол кісі өзі атқарып жүретін. Енді анам мынау қыздар педагогикалық институтына оқа түсіп, соны сол жерде оқып, кейін 2 курстан кейін күйеуге шыққаннан кейін Қазақтың педагогикалық институтына ауысып, соны бітірген. Мектепте өмір бойы жаңа мұғалім болып жұмыс істеді. Әкем Байқошқаров Берден. Ол кісі 1936 жылы 28 шілдеде дүниеге келген, бірақ ол нақты күн екен белгісіз. Өйткені ол кісі айтады, мен кемпіріммен бірге бір күнде туғанмын. Өйткені анам айтатын, шілдеде туғансың бас жағында деп. Сондықтан ол кісінің, енді ол кезде көп кісілердің, үлкен кісілердің мысалы нақты туған күні белгісіз, әйтеуір жылы, мүмкін жылы да бір жылға айырмашылығы болуы мүмкін. Енді қазір әкем бар, құдайға шүкір, 80-нен асты, ел 80 жылдығын тойладық. Тараз қаласында тұрады. Кем маған ерекше менің тәрбиеме көңіл бөлді. Өйткені кішкентай кезімнен бастап енді қызық көрдім, алғашқы баласы болғаннан кейін ба, тіптен анау алғашқы әріптерді, алғашқы математиканың бір екі деген сандарына шейін өзі жазғызып, дұрыс жаз, дұрыс былай бірінің үстіне бірін
әдемлеп жаз, қатырлатып жаз, соған шейін үйрететін. Кейін енді үлкен 9-10 сыныптарда Қордай ауданында тұрдық. Ол кезде әкем жаңадан келген ол жерге орысша жетік білмейді, ол орысша аудан. Соны бірақ кереметін ау, ұйымдастыру таланты бар, ол кісіде басқару таланты бар. Соны көріп енді үлкен басшылар мен әкемді қойды ғой сол кезде. Бірақ тілі жетін кіре бермейді орысшаға. Сонда сол қаншама көп ұлттық ауданды басқарып, сол кезде мен орысша оқыдым ғой, мектепте орысша оқым. Сонда әкемнің жаңағы жасайтын баяндамаларына эксперт болып отыратын мен, өйткені әкем жазып отырып, дұрыс жаздым ба, дұрыс айттым ба деген сияқты. Енді ол саяси жағын әкем өзі жасайды, жалпы баяндаманы өзі жазады да, бірақ орысша грамматикалық несі жоқ па, қатесі жоқ па деп жаңағы мені ақылшы қылып қасында сөйтіп өстім. Әкемнің әкесі, менің атам Байқошқар атам, ол кісі керемет кісі болатын. Ол кісі Ұлы Отан соғысына қатысқан, үш рет жаралы болған, Ленинградтың түбінде қаншама шайқасқа қатысып, сол жарадар болғаннан кейін 1941 жылы соғысқа кетіп, 1944 жылы соғыстан жаралы болып қайтып, содан келіп колхоз председателі болады, Талас ауданында Жамбыл облысының, сөйтіп социалистік еңбегері атағын алған ол кісі. Өйткені керемет жұмысты қарқынды істеген, өзінің еңбегінің арқасында соның бәрі жаңа бағаланып, сонау Москвадан сол кезде жоғарғы советтің президиумының председателінің өзі келіп, өз қолымен тапсырған, біздің үйде қонып жатып ауылда. Әкем негізі кезінде дәрігер болғысы келген екен, Берден әкем. Сөйтіп мектепті жаңағы алтын медальмен бітіріп, мединститутқа түсейін деп Алматыға барғысы келген, дәрігер болғысы келіп. Сол кезде ауылдың ақсақалдары жиналып айтқан екен, сен айналайын енді жақсы бітіріп атсын ауылда мектепті, енді сонау Алматыға барған кезде дәрігер емес, мынау техниканың дәрігері бол деп. Инженер-механик жетіспейді, ауылда техниканың тілін білетін, трактор, машиналардың жағдайын білетін, ауыл шаруашылықтың маманы болып кеші деп ол кісіге өтініш жасапты ауылдың ақсақалдары. Ол кісі соны тыңдап, ауыл шаруашылық, Алматының ауыл шаруашылық институтына түсіп, соны бітіріп, инженер-механик болып ауылға қайтады. Мен анамның да, әкемнің де тәрбиесін көрдім, және де жаңа мен айтып отқан ең басты тәрбиені мен атам мен апамнан алдым. Бұл жерде енді анамның тәрбиесі туралы айтатын болсам, ол кісінің тіптен енді бізбенен ертелі кеш отыратындай, әңгіме айтып отыратындай уақыты болмайтын. Бірақ сол еңбегімен, еңбекқорлығымен, жангешті еңбегін көріп отырып, солының өзі мысал бізге үлкен мысал болатын. Соған қарап отырып, бүгін істемеген менен, мысалы кішкентай болған менен, бірақ көңілімізге тоқып, көзімізге сол жатталып қалатын. Кейін күйеуге шыққаннан кейінде, мысалы мен еркелеу болдым, өйткені ең алғашқы немересі болдым екі жақтың да. Анам әрқашан ешкімнің жаңағы алажыбын аттама, жамандық жасама деп солай өсірді. Әрқашан Құдайды аузына алатын. Мысалы, Құдай қаласа, енді Алла жаса деп жаңағы әр нәрсені бір тірлікті бастаған кезде бісмілла деп сөйле деген мәселелерді әрқашан айтып отыратын. Өйткені Құдай бәрін көріп тұр, жамандық жасауға болмайды. Тек қана жақсылық жасау керек, біреуге ғайбат сөз айтпау керек, біреуді жаңағы сынап, мінеп, кемсітуге болмайды, өйткені ешкімнің алдына ешкім шыққан жоқ, оны бір Құдай ғана біледі деп айтып отыратын анам.
Енді мынау дін жағына келсек, мұсылмандық, мысалы, біз ол тәрбиені атамнан алдым. Сонда атам айтып отыратын, мен қайтыс болған кезде енді маған Құран оқытып отырыңдар, аруақтарды ұмытпаңдар, ата-бабаларың деп. Соның бәрін көріп өстік. Енді кейін енді мешіттер ашылып атыр, мысалы, енді адамдардың көзқарастары да өзгерді, мысалы, мемлекетіміздің де мысалы егемендігі болды. Атам ешқашан бәріміз басымыз жиналмайынша дастарханның басында дәм татқызбайтын да, бастамайтын да. Өзі отырады, барлық балашаға отырғаннан кейін барып, түгел бәрі келіндер бәрін түгендеп отырады. Содан кейін барып бісмілла деп асты жаңағы ал енді алайық деп сонда сөйтіп отыратын. Сонда бір күні сөйтіп түс кезі тамақ дайындап қойдық. Атамыз шашын қырғызады, кішкене мұртын басқызады, шаштаразға барып орбита ақшам ауданында, содан екінші орбитада үйіміз, атамның үйі екі бөлмелі. Сол кездегі Савминнің үйлері ғой енді. Керемет. Сөйтіп бірінші орбита деген енді төмендеу ғой, былай қарасаңыз, таудан етегіне қарай түсетін сияқты. Соған барып, шашын жөндетіп, сақалын бастырып, мұртын бастырып, жаңағы үнемі өзін-өзі тәртіппен ұстайтын кісі ғой. Сөйтіп келді, енді асқа отырдық. Ал ата енді отырыңыз, астан дәм татайық десек, атамыз отырды, қалтасын бүйтіп қарады да, сөйтті да, қалтасындағы ақшаны алып, есепте тиындар ғой, сол кезде совет үкіметі кезі. Копейка дейді, былай-былай есептетті, ойпырмай, жаңағы бишара шаштараз деп жанаш еді. Бір елу тиынды маған артық беріп жіберіпті ғой, елу копейкін дейді да, елу тиынды. Содан біз айтамыз, ата енді не істейсіз енді, жо мен барып қаз беруім керек. Өйткені ол Құдайдың алдында дұрыс болмайды, ол алдағанға жатады, ол білмей, аңқаулықпен беріп қалды ма есептеп, қазір енді обал болатын болды ғой. Оған ақшасы жетпей қалады ғой, өз ақшасынан төлейді ғой. Ол кезде енді 100 сом мысалы айлық, енді мысалы орташа емес, енді былай дәрігердің айлығы мысалы 100 сом. Енді шаштаразға бір 50-60 шығар мысалы. Соның ішінде енді 50 теңге деген бір сомның жартысы ғой мысалы. Содан қазір отыра тұрыңдар, мен барып келем деп кәрі кісі ғой, сол кезде 80-нан асқан. Содан домалаңда отырып, жаңағы ылдилап барып, қайтадан қырға қарай, бірінші орбитаға қарай келіп, сөйтіп бір жарты сағаттай жоқ болып кетті. Сөйтсем, соны апарып беріп, 50 тиын жаңа. Сөйтіп қайтып келіп, уф, енді көңілім түсті орнына, обал болатын еді, обал болатын еді деп. Сонда мысалы, сол тәрбие ғой, қармайсыз ба? Соған шейін біз тамақ ішпей отырдық. Бүкіл еңбегімді мен сол барған еліме жасадым. Сол жерде қайынларымды, қайын сіңлілерімді әйтеуір күйеуіміз екеуміз шамамыздың келгенінше аяқтанып кетуіне, соның бәріне көмек. Өйткені мен көп отбасыдан шыққандықтан әкешімнің жаңағыдай қайырымдылық, елге деген адал қызметі, сон барған жеріңе тастай батып судайсың деп айтқан ғой әкем. Осы барған жеріңнен қайтпайсың, қайту деген жоқ деп. Соларды өрсіңді сыйлап өтесің деп. Солай тәрбиеленгем. Содан міне 30 жылдан астам сол кісілерді тек қана тіптен әкешіммен хабарласпайтын да, бір жылына бір екі үш рет қана. Ол кезде енді әкешіммен де әлі тың кісілер ғой мысалы. Ойлайтын менде жағдайлары бар, денсаулықтары бар деп. Енді соңғы міне 3-4 жылдың ішінде жағдайлары да, денсаулығы күйреп, неше түрлі аурулар, неше түрлі операцияларға түсті. Содан жаның ашиды, енді ойлайсың ғой енді қанша күні бар, қанша өмірі бар дейсің. Мысалы адам ата-анаңа қызмет, енді менде шыққан жерім ғой, сол жақтан шықтым ғой, солардың қанынан жаралдым, жанынан жаралдым дегендей. Сондықтан мен ойлаймын, онда тұрған ешқандай айып жоқ. Барған жеріңе еңбек етіп сіңіргеннен кейін енді өзің ата-анаңа да көз қиығыңды салып, шамаңның келгенінше көмектесіп отырған, меніңше әрбір баланың парызы деп ойлаймын.